120 қазақстандық әскери қызметкер Ливан республикасына бітімгершілік миссияға аттануға дайындалып жатыр. Біріккен ұлттар ұйымының мандатына сәйкес қазақстандық бітімгершілік бөлімше Ливанда жергілікті жерді патрульдеу, бақылау бекеттерін ұйымдастыру функцияларын орындайды. Бұл еліміздегі екінші бірлескен бітімгершілік рота. Олар Іле полигонында бітімгершілік қызметте тәжірибелері бар арнайы мамандардан, офицерлер мен сержанттардан сабақ алуда. Қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев әскерилердің дайындық барысымен танысты. Өздеріңіз білетіндей, қазіргі таңда қорғаныс министрлігі осындай бітімгершілік әрекетті белсенді дамытып жатыр. Бұл өте үлкен маңызды іс, өйткені олар Қазақстан республикасының халықаралық аренадағы міндеттерді орындап жатыр. Ол үлкен сенім, үлкен абырой. Біз мұндай іс әрекетті кеңейтейін деп отырмыз.